Жаңа жұмыс аптасы Астанада әдеттегідей наразылық шараларымен басталды. Назарбаев университетінің оқытушылары мен студенттері осындағы құрылыс алаңындағы кранға шығып алған кезекті альпинист әйелдің базынасын тыңдады. Сандуғаш Серікбаеваның қараша үйі университет жатақханаларын салуға кедергі боп тұр. Берген өтемақыға төрт баласымен сиятын үй ала алмайтын болған соң, жоғарыдағылардың құлағына жақынырақ тұрып айғайламақ болған. Осы ауданның көп қабатты үйден пәтер берсін, менің үйімнің көлемі қандай, сонша шаршы метр баспана болсын, маған басқа ештеңе керек емес, ұсынып отырған мардымсыз ақшаларын алмаймын. За что? Да пускай не подавится с этими деньгами. Бұзылуға жататын үйдің аумағы 100 шаршы метр. 7 жыл бұрын ғана Астананың шетінде салынған үй қазір құрылыс алаңының дәл ортасында қалған. Енді мемлекет мүддесі үшін үйден шығуды талап етуде. Жергілікті билік өтемақы ретінде 30 мың доллар ұсынған. Серікбаевтар отбасы заңгерінің айтуынша, пысық шенеуніктер үйді құрылыс компаниясына 3 есе қымбат бағамен сатпақ. Коррупция при изъятии имеется на лицо. Жерді мемлекет мүддесіне алу процесі тұнып тұрған жемқорлық. Бұл жерде талай адамның мүддесі тұр. Әкімдік пен құрылыс компаниясы президент атын жамылып, жұрттың көз жасынан пайда көріп отыр. Олар бүйте берсе, халықты елбасына қарсы қояды. Мешаны все ветви власти. Специально акимат и третина компания, они специально поручат имя нашего президента. Өз құқымды қорғайын деп келдім. Кешіңіз, кешіңіз, біз жазып алдық та. Жазбасын, не болды? Кенжебаев неге жауапқа тартпайды? Неге біз қайта қайта шығарамыз деп, біз неге зорлай береміз бұлар? Не? Ал Астанадағы махаббат тұрғын үй кешенінің тұрғындары билікке әдеттегідей төменнен жоғарыға арыздану жолын таңдаған. Жалдамалы пәтер аламыз деп алданғандар осылай күнде бір-бірден қарсылық шарасына шығады. Парламент алдындағы жарты минуттық бұл шара түстен кейін бас прокуратураның алдында да жалғасты. Кран басындағы Сандуғаш Серікбаева әлі төменге түспеген. Оның жердегі өкілінің айтуынша, бұл жерге әзірге жедел жәрдем қызметі ғана келген. Тек ашынған әйелге басқа орындардан жедел жәрдем қажет боп тұр.